Аймақта аудандарды көгілдір отынмен қамту жұмыстары жүйелі жүргізіліп келеді. Бірақ аталған шаруа кешеуілдеп жатқан өңірлерде бар. Мәселен, Сарсу аудандағы бірнеше елді мекен халқы биыл ауылымыз газбен қамтылады деп қуанған еді. Дей тұрғанмен құрылыс жұмыстары әзірге аяқталмайтын түрі бар дейді тұрғындар. Сарсудағы газ мәселесі қашан шешілмек? Қай ауылдар көгілдір отынның шарапатын көреді? Тұрғындардың тілегі мен жауаптылардың жауабын тыңдап қайтқан тілшіміз Жомарт Есқара жалғастырсын. Күте-күте Алтайда, Жамал апам Қартайда. Сарсу өңіріндегі бірнеше елді мекенге газ құбырлары жүргізілгеніне бір жылдың жүзі болыпты. Бірақ әлі пайдалануға берілмеген. Табиғи газды зарға күткен аудан халқы құр уәдеден шаршадық дейді. Себебі жыл басында үйлеріңізде көгілдір отын болады деген билік уәдесінде тұрмаған көрінеді. Газ мәселесін былтыр алдыңғы жылдан бері басталған со қалып тұр ғой. Газ жүріп тұр, трубалар кеп тұр, енді несі жоқ. Жолда, әлі не жоқ та жолда, Жаңатасқа қарай. Істелмеген ғой, анау Шаяннан келу керек дейді. Ол Шаяннан келу үшін жолдың бәрін істеу керек. Оған дейін тағы да 2 жыл өтеді. 23-те деген, енді 24-те дейді. Мен жылдан жылға не қылады ғой солай. Ол газ келмейді ол. Ол газ жылда айтады, ол газ келмейді ол. Ол әшейін айта салған сөз ол. Жылда газ келеді, жылда айтылады, жылда айтылады. Айта кетсек, қазір аудандағы 4 елді мекенде газ бар. Оларға табиғи жалын көршілес Талас ауданынан үлестірілген. Ал қалған елді мекендер қашан қалай көгілдір отынмен қамтылмақ? Аудан әкімінен біліп көрдік. 2 жоба жүзеге асыватыр. Оны Шаяннан бастау болады. 98 шақырым өзіміз мынау Евархимнің табанына дейін бір жоба. Сонда автоматизированный газ распределительная станция деген бар, агресс. Соның құрылысымен бірінші жоба аяқталады, екінші жоба бері қарай сол Евархимнен бері қарай өзім Жаңатасқа кіріп, Жаңатастан 14 елді мекенге қарай қамтамасыз ету. Бүгінгі таңда Шаяннан Евархим табанына дейін газ құбыры желісі тартылып қойылды. Енді агресс соғу бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр. Анық болғандай, жоба бойынша елді мекендер 23-ші жылы газбен қамтылуы тиіс болған екен. Тек құрылыс материалдарының қымбаттауына байланысты қайта есептеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Айта кетейік, бұл жобаға қазынадан 15,4 миллиард теңге бөлініпті. Қысқаса, аудан тұрғындары әзірге бір жыл шамасында көгілдір отынды күтетін түрі бар. Жомарт Есқара, Руслан Сандыбаев, Айқын Ақпарат, Сарсу ауданынан.